Алтын Орда маңындағы жол кеңейетін болды ақыры. Сүйір құйымшақтанған бұл мәселені жауаптылар үкіметке жеткізген. Сөйтіп тың жоба түбінде қолдау тапқан. Жоспар бойынша Алматы Бішкек тасжолының 4 шақырымы күрделі жөндеуден өтеді. Сонымен қатар жер үсті өткелімен айналмалы эстакаданың құрылысы да қолға алынбақ. Алтын Орда базары аумағындағы жолдан тәулігіне 50 мың автокөлік жүріп өтеді екен. Сол себепті тасжолдағы көліктердің қозғалысын жеңілдету үшін 8 және 10 жолақты жол төсеу жоспарланып отыр. Олардың екеуі транзитті көліктерге бөлінсе, қалғаны жеңіл көліктердің жүруіне арналған. Жобаның құны 12 миллиард теңге, ал құрылыс монтаж жұмыстарына биылдың өзінде 800 миллион теңге бөлініпті. Екі кезеңнен тұратын күрделі жөндеу жұмыстарының құрылысын 2019 жылы аяқтады. Мұның шеңберінде облыс аумағындағы 53 жер учаскісі мемлекеттің қажеттілігіне берілді.